аударма туралы сабақтарымызды қалай жалғастырамыз. Өздеріңіз білетіндей, бүгін екінші сабақ. Аудармашы болып істеп жүрген менің жас әріптестеріме, немесе аудармашы болғысы келетін жастарға қандай да бір септігі тигіземе деп бастаған бұл практикалық кеңестер беретін менің сабағым. Бүгінгі сабақты сол әдеттегідей немнемен бастағым келіп отыр. Мысалы, өздеріңіз білесіздер, аэропорт болсын, басқа да бір организация дейміз ғой да, ұйым болсын, есіктерде міне осылай жазылып тұрады, өзіңе, өзіңнен деп жазылып тұрады. Бұл жаңағы от себя, над себя дегеннен аударылған. Соны кішкене ойланса қазақ тілінде, оп-оңай құлаққа жағымды аударма бар. От себя дегенде итер деуге болады. От себя на себя дегенде адам бітіп тұрып қалады, біраз ойнадына қай жаққа еді от себя на себя дегенде тартан ба итереме деп ойлай қаласың. Сол қарапайым жап жақсы кез келген адам оқығанда бірден түсінікті сөз бар. От себя өзіңнен емес, просто итер деуге болады, на себяны тартты салуға болады. Итеріңіз, тартыңыз деуге болады. Сонда міне өзіміздегі бар сөзді қолданып, түсінікті аударма жасау деген осы. Соншама оны маңызды, қазақ тілін маңызды қылу үшін канцелярит сөздерді, бір қиыншылық, қиын күрделі жаңаға құрамдарды қолданып керек емес. Қарапайым сөзді қолданып, жаңа ағылшында мынандай сөз бар, short and sweet деген, өзі қысқа, өзі нақты, өзі сол тілде сөйлейтін адамның құлағына жағымды болып естіліп, тық кетіп көкейіне қона кету керек. Сондай аударма жасау керек. Ал аударманы қарапайымдандырам екен деп, тіпті төмен дәрежеге түсіп кету қажет емес. Бұл жерде грань өте, тонкая грань. Не жаңа, соны чувство, соны сезіну керек. Жаңа тілді тек қана теориялық, практикалық білім ғана емес, flexibility деген бар, гибкость. Тілді сезіну, чувствовать ету деді, сезіну. Сондай қасиет, сондай да дағды аудармашының бойынан табылу керек. Сонымен енді осындай қарапайым текстер, қарапайым сөздер неге дұрыс бізге аударылмайды? Біздің аудармашылар сол андай бір мынандай тар жолға түсіп алған, содан былай-былай шықпайды да. Не, түп нұсқа неме деп тұр, тек содағы сөздерді ғана бітіп аударып қояды. Ол олай емес, өзіңізді сол аударманы оқитын адамның орнына қойыңыз. Сіздің аудармаңыз сол кісіге түсінікті ме? Әлде сіз просто для галочки аударып жатырсыз ба, әйтеу өткізсеңіз болды? Әлде сізге қазақ тіліне жаныңыз ашый ма шынымен де, осыны оқыған адам түсінсе екен деп ойлайсыз ба? Егер сөйтіп ойласаңыз, оның сапасын жақсартып, біраз ойланып, жаңағы бастапқы дұрыс емес аудармаңызды жөндеуге болады. Сонымен неге біз қарапайым мәтіндерді дұрыс аудармаймыз? Неге? Өйткені аудармашылар бізде ізденбейді. Қазақ тіліндегі білімдері өте таяз, кітап оқымайды. Одан кейін елімізде қазақ тіліндегі аудармаға бірыңғай стандарттар, талаптар жоқ. Кім қалай болса солай аударып, әйтеуір фрилансер болып, әйтеуір ақша жасап жүр. Қазақ тілін ана тілім деп есептейтін адамдар қате аударманы көргенде соны айтып, жөндетіп, талпынбайды соны түзетуге. Енді бар шығар, бәрі ондай еместе отырған жоқпын, бар ғой әрине, бірақ солардың саны өте аз. Ол кісілерде мен шашып кетті деп ойлаймын, қазір жаңағы заң жоқ болғаннан кейін. Одан кейін өкінішке қарай біздің өкімет тарапынан қазақ тілін шын мәнінде қолдануға ешқандай жағдай жасалмаған. Көбінесе құжаттар өтірік для галочки қазақ тілінде болу керек дегеннен ғана қазақ тіліне аударылады. Сондықтан да осындай аудармаға, осындай көзқарас, осындай отношение деп ойлаймын мен. Менің ойлауымша, қазақ тілін оқы деп мәжбүрлеп, біреуді зорлық-зомбылықпен көндіріп қажет емес. Қазақ тілінде оқытатын
әр түрлі оқулықтар өте қызықты болып жазылу керек. Мысалы, ағылшын тілін оқытатын оқулықтар қандай әдемі, суреттері әдемі, ішіндегі жаттығулары бәрі сол оқытатын тақырыпқа байланысты сондай қызықты болып құралған. Сондай оқулық керек, сонда адам өзін өзі қызығады. Сосын аудармашылар, жаңағы аударманы сапалы қылып жасауымыз керек біз. Қазақи құлаққа сондай жағымды, сүйкімді болып естілетін аударма жасасақ, уақыт өте келе адамдар өзінен өзі біртіндеп сол сапалы өнімге ұмтылады, соны пайдалануға ұмтылатын болады. Мен сізге өткенде бір айтқанымдай, мен жаңағы аудармашы факультетін бітірген жоқпын, е? Аудармадан мен ешқандай теориялық білім алған жоқпын. Өз бетінше оқыдым енді. Сол кезде аударма туралы қазақ тіліндегі оқулықтар өте аз еді. Мен осы жақын арада осы сабаққа дайындалу барысында Google-ден аудармаға байланысты оқулықтар бар ма екен деп сұрадым. Сол кезде маған өте жақсы бір кітап шықты алдымнан. С. Құлманов құрастырған аударманың өзекті мәселелері деген кітап 2015 жылы Палитра Престен басылып шығарған екен. Бұл кітап тегін, электронды нұсқасы Google-ден жазсаңыз жарқ етіп алдыңыздан шыға келеді. PDF форматында да бар ғой деп қателеспесем. Осы кітапты құрастырған авторға мен өте риза болдым. Бұл кісі қысқаша жинақтай келе аударманы теориясынан жаңа ақпарат беріп өтеді, білім беріп өтеді. Одан кейін әртүрлі аударма жасау әдістерін өте қысқа нұсқа түсінікті етіп сипаттай кетеді. Мысалы үшін сөйлемдерді антонимдық жолмен аудару, кальканы қай кезде пайдалануға болады, немесе конверсия дейміз, сығымдау, қысу. Басқа да толып жатқан әдістері көп аударманың. Сол әдістердің бәрін қысқаша сипаттап, және оны мысалмен өте жақсы түсіндіріп өткен аудармашы болам деген адамға өте таптырмайтын құрал, өзі тегін. Осы кітапты мен сіздерге кеңес етемін. Енді қазір осы кітаптың ішінде берілген көп ақпараттан бір-екі ғана үзінді айтқым келеді. Себебі кітап тек қана сөйлеп теория бермейді. Бұл нақты аудармашылардың қатесін тауып, соны қалай түзетуге болатыны туралы авторлар өздерінің идеясын, өздерінің пікірін ұсынады. Мысал үшін үзінді мынандай сөйлем. Бұл түпнұсқа. Во многих странах резкую реакцию вызвала договоренность США, ФРГ, Франции и Англии прибегнуть к мерам экономического давления на Италию. Деген түпнұсқа. Оны бір аудармашы былай аударған. Италияға экономикалық қысым жасау шараларын қолдану жөніндегі ақыштың, ФРГ-нің, Франция мен Англияның уағдаластығы көптеген елдерде аса күшті реакция туғызды деп аударған бір аудармашы. Енді бұны жаңағы аталған аударманың өзекті мәселелері деген кітаптың авторлары мынандай вариант болса деп ұсынады. Қараңыз. Бұл жерде дейді авторлар. Аса күшті реакция туғызды деген тіркес химиялық элементтің зертханалық әрекетіне ұқсап кетіп тұр дейді. Дәлелді, иә? Сондықтан мұны қым қиғаш пікірлер туғызды деген дұрыс дейді. Енді осы мен оқып көрейікші. Италияға экономикалық қысым жасау шараларын қолдану жөніндегі ақыштың, ФРГ-нің, Франция мен Англияның уағдаластығы көптеген елдерде қым қиғаш пікір тудырды деген аударма нұсқасы анағұрлым түсінікті, анағұрлым сапалы, анағұрлым қазақи, не Қазақстан қазақ тілінің нормаларына, стандартына сай. Келесі. Осы кітаптан үзінді. Түпнұсқа, яғни. В этом некогда богом забытом краю деген сөйлемді аудармашы мән мағынасын түсінбегендіктен осынау бағзы бір кезде Құдайдың да назарына ілікпеген өлкеде деп жіберген дейді. Ал бұл кісілер қандай вариант ұсынады? Бұл кісілердің варианты мынандай. Бұл арада әңгіме жан баспаған құла дүз, қу медиен жайында болып отыр ғой. Ендіше ол адам аяғы баспаған құла дүз, немесе жан баспаған қу медиен деп аударылуы керек еді. Өте дұрыс, мен осы авторлардың ұсынған нұсқаларымен толықтай келісемін. Өйткені бұл сапалы, қазақтың өзінің төл сөздерін қолданып аударылған өте жақсы аударма менімше. Сонымен қазақ тілінде қазір ешкім көп кітап оқымайды, да, өкінішке қарай. Өкінішке қарай ешкім көп кітап оқымайды.
Егер де сіз қазақ тілінің маманы болғыңыз келсе, журналист па, тем более аудармашы болғыңыз келсе, өзіңізді мәжбүрліп қазақ тілінде кітап оқыңыз. Қазақ тілінде кітап оқыңыз. Абай жол демей қояйын. Абай жолын әрбір қазақ, әрбірі саналы, салауатты санайтын азамат ол оқу керек міндетті түрде. Бірақ жаңағы менің мектепте оқып жүргенде көп кітап оқыдым. Соның ішінде мысалы мен сіздерге кеңес ететінім, мен қателеспесем Міржақып Дулатовтың Ақбілек деген кітабы бар, өте жақсы кітап, соны оқуға болады. Немесе 80 жылдардағы жазушылардың тілдері жеңіл, бірақ таза, жақсы қазақшамен жазылған кітаптары бар. Мысалы менің әлі күнге дейін есімде мектепте жоғары класстарда оқып жүргенде оқыған кітаптарым Мұхтар Мағауиннің Бір атаның балалары деген кітап бар. Тілі бәрі өте жаттық, қысқа әңгімелер, сондай терең, жақсы әңгімелер, соны оқуға болады. Мұхтар Мағауин Бір атаның балалары. Одан кейін жаңағы Әзілхан Нұршайықовтың Махаббат қызық мол жылдар деген кітабы өте қызықты. 60-70 жылдардағы Алматыдағы студенттік өмір суреттеледі, иә? Тілі мынандай. Одан кейін Өтебай Қанахиннің Бақыт бәйшешегі деген кітап бар. Тоже қысқа-қысқа әңгімелерден тұратын, жаңағы қазақ семьялардың, қазақ жастарының өмірін суреттейтін әртүрлі әңгімелер, өте жақсы, тілдері жеңіл. Абай жолы әрине өте ол серьезный, өте мығым шығарма, оны пока әсерлі ете алмаймын десеңіз, осындай жаңа 80 жылдардағы современниктер деп айтамыз ғой да, енді уже современник емес қой, ол ана ғасыр болып кетті. Сол кітаптарды тауып оқып көріңіздерші, кішкене-кішкене әңгімеден бастасаңыздар, сосын барып қызығушылық пайда болады. Қазақ тілінің соншалықты жаңағы бай, соншалықты сүйкімді, соншалықты әдемі екеніне көзіңіз жетеді. Сонымен аудармаға арналған бүгінгі сабағымыз осымен тәмам. Келесі сабақтарда кездескенше аман сау болыңыздар. Әдеттегідей мен сіздерден лайк күтемін. Егер де бұл сабақ сіздерге шынымен ұнаса, қандай да бір сұрақтарыңыз болып жатса, әрқашан пікірге жазуға қысылмаңыздар және каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Сонымен келесі кездескенше сау болыңыздар.